Украин ордысы Сумы-Ве Николаев вилайетлеринде душман техникасынан бірқач колоннасыны йоқ етті. Бұны президент офисы елбасшысынан мәслихатшысы Алексей Арестович білдірді. Оның сөздеріне көре ишгалшылар эвелсі олғаны кібі эсас көчілеріні Изюм, Волноваха, Мариуполь, Николаев ве Херсон шиерлеріне кечіре. Дженг юрсетілмесінен тарзы деңішмеді. Базы ерлерде тактик урушлар девам ете. Бұндан қайры Украин авиациясы 12 душман аванишанны йоқ етті. За попередніми даними, знищено командувача 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу Російської Федерації. Ця армія, до вашого відома, якраз відповідала за створення першого і другого АК, або так званих міліцій, так званих ЛНР і ДНР, і несла основну відповідальність за події на Донбасі протягом попередніх 8 років. Ви будете дуже сміятися, але це відбулося в районі аеропорту Чорнобаївка 6-й раз поспіль. Мариуполь майджилері душманнан командалық нұқтасында рейд кечірді. Азов махсус вазифелі бөлікінің мәліматына көре, арби едеклері сақланған душман анбары, ишгалшыларынан забитлері ве рус пиаде әскерлерінің бөлігі йоқ етілді. Бұнен берабер Украин арбилері душманның танкыны, екі зырхлы машина ве юк машиналарына йоқ етті. Русия япқан хаталардан зарарны эксілтмеге екене васта музакерелердір. Бұны Украина президенті Володимир Зеленский білдірді. Девлет елбашысы қайд еткеніне көре, адин сынларға қаршы атеш ачылмасында эсасланған ишгалшыларынан дешетле ве яңлыш тактикасы Русияге қаршы яңы санкция кірсетілмесінің себебідір. Зеленский тэджавузжы девлет дженгні девам еттірсе, Эмрус ордосы эмде Русияның иқтисадияты да чоқ зарар көрежек деді. Просто уявить себе, что на том стадионе в Москве 14 тысяч трупов. И еще десятки тысяч пораненных и скалеченных людей. Вже стільки російських втрат від цього вторгнення. Ось така ціна війни. Трохи більше, ніж за 3 тижні. І я хочу, щоб мене зараз почули всі, почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятись. Украина мудафасы үчін юклер ве инсанларына чаресі оғаны қадар тез алып кетірежеклер. Девлет елбашысы қайд еткеніне көре, үкімет гумрок қызметінің ішіна деңіштіріп, гумрек төлевлері ве бюрократияны ляғойықты. Прибираємо абсолютно всю бюрократію, всі паперці, а також ПДВ, мито, всі митні платежі. Мета абсолютно зрозуміла, щоб людський фактор не заважав швидкості постачання товарів. Вони дуже необхідні саме зараз. Рус ишгалшылары Истанбул боғазындан Одессаға қадар деңіз йолларына майынлап, бұнда Украин арбилеріні қабатлады. Бұны Қарадеңіз стратегик тетқиқат институтының мониторинг группасы білдірді. Оларының мәліматына көре, Тунебін Сочинің деңіз лиманы, гемелерінің сайыплері ве капитанларына Санкидерсін Украин арби деңіз құветлері Қарадеңізде қойған майынлар патламасының телекесі бар деп тенбейледі. Қарадыңыз стратегик тетқиқат институтының мутихасылары қайд еткеніне көре, тижари гемелер қара деңізде юр мемесі үчін ешгалжилер Истанбул боғазындан башылап, Одессаға қадар деңіз елларыны мақсус майынлады. Евакуація під вибухи ворожих снарядів. Люди йдуть з села Романівка, що у передмісті Ірпеня. Волонтери евакуюють поранених попри обстріли окупантів. Пятый день, вот мы волонтеры, вот наши 2 машины, плюс люди еще подъезжают, то есть все просто по своей воле мы приезжаем сюда и
Люди выходят, их выводят оттуда, вот из-под моста, потому что там же ни проезда, ничего нет. Людей доводят сюда, мы садим машины, уже туда до Новоберечья их довозим, там уже волонтеры их перехватывают и разводят кого куда. И животными, и мы вывозили собак и котов, то есть люди даже не бросают своих питомцев, выезжают. Позавчера мы вывезли где-то около 170, вот лично мы две машины. Плюс еще тут скорые постоянно подъезжают. У селі чимало спалених та зруйнованих будинків. Місцеві жителі розповідають, що окупанти зробили з селом, та дякують нашим бійцям за те, що відкинули ворога. Занадто бомбили. Багато перестрілок. Міна, хлопці дають отпор хороший. Вони підлазять. Ну, молодці, ребята відбили нас разів з 10. Будинок і ми вирвалися. Ми з самого початку дали. Три бомби кинули коло нас прямо. Перві дні, то що дом було. І тепер підпалили два елітних дома, красавці. Один вже згорів два дні. І липки один згоріло. Кидають зажигательні міни. Люди прямують так званим зеленим коридором. Насправді це саморобний дерев'яний настіл через річку біля підірваного мосту. Йдуть із самотужки під вибухи російської артилерії. Буча, Ірпень, Гастомель, Мащун, Душман, Київ, Варандан, Чекли, Ама-1, Санлар, Яшаган, Койлерна, Буюкалибрлы артиллерия системалары, танкларве, Майнтерт, Батларынен, Уджуметмеге девамете, Арби телеканал, Бушерлер, Душман, Уджумлерінден сон, Насыл Корунгенна костерді. Бачите, наслідки мінометного обстрілу тяжкої артилерії 152-120 мм. Це, скоріш всього, постріли з танку 120-й калібр. Це міна 120-й калібр. Душман геже козлемейіп ұжуметі. Оның мақсады інфраструктура. Мескен евлеріні веран етіп, мүмкін олғаны қадар чоқ ади инсанларына өлдірмектірі. Темніше починають обстрілювати. Б'ють на мене. Як намога більше нанести паніку. Віранелер алтында інсанлар булуна біле, ама душман тоқтамайып, атеш ачқаны ічон оларыны куртармақ пек зордыр. Полония башназира Европа Бірлігіна Русиянен тежеретіні ясақламаға чағырды. Матеош Моровецкий Европа Бірлігінің шурасы Русияге қаршы санкцияларының дабыр пакетіні көрсетіжегіні білдірді. Моровецкий қайд еткеніне көре, сөз бенгілер же инсанларының аятлары, Украинаның топырақ бүтінлігі ве мұстақырлігі, НАТО телекесізлігі аққында кете. Моровецкий айтқанына көре, Европа Бірлігі Русияге нисбетен өз қуветі ве қателігіні көрсетермесе, ең яқын уақытта вазиет да чоқ кергінлешіжек. Полония мүмкін олғаны қадар тезі Русиянен деңіз ве қара тежеретіні ясақламаға тепсиете. Украина Русияны террористик девлет оларақ танытмақ үчін терроризм әлие жеттен дестекленмесі ве ұрық айрыма йоқ етілмесі конвенцияларына қолланып, махкемелешіжек ілік девлет тұр. Бұны Украина тышышлері назерінан бірінші муавины Эменеджи Парха беретті. Оның сөздеріне көре, Бірлешке Милетлерінің халқара махкемесі бөле дабаларыны Бірлешке Милетлерге кірген девлет темсілжілері өзі разылығыны берген соң бақы башлана. Русия әлбетте бөле шикаеттен разы олмай жақ. Бұ шикаетте Русияның Украинаға қаршы башлатқан тек бұйық дженкі аққанда дегелде 2014 сенесінден берілі япқан жинаетлері аққанда сөз үрсетілі. Серед найбільш відомих, в принципі, всім це і терористичних актів, це і збиття малайзійського літака MH17, і це все відображено якби в наших документах, в нашому меморандумі, які ми подаємо до Міжнародного суду ООН. Це артилерійські обстріли житлових кварталів Маріуполя, пасажирського автобуса поблизу Волновахи, артобстріл Краматорська, вибух під час мирного маршу за єдність України в Харкові, вибух у нічному клубі «Стіна» також у Харкові. І внаслідок всіх цих подій ми стверджуємо, що жертвами стало цивільне населення.
І усі ці атаки вони також мають чітку політичну задачу і мали для Російської Федерації примусити Україну до прямих переговорів з терористичними групами і змінити свій конституційний устрій.